Метрополитеннің жұмыс істегеніне біраз уақыт болса да, қарттар жерасты жүйрігіне алғаш отырды. Жанель апай біздің жерасты теміржол торабының өзге елдерден еш кемшілігі жоқ дейді. Осы жаңа ғана бірінші рет отырғаным. Неде Россияға барам, метрода часто жүрем, бірақ бұл бізде Алматыда осындай болғанына өте қуаныштымын. Өйткені көп жылдан бері осы көп күткен нәрсе. Мұхтар Әуезов атындағы драма театры бекетінен түскен зейнеткерлер қоғамдық көлікке отырып жол бойы қаланың зәулім үйлерін тамашалады. Одан кейін еліміздің тұңғыш президент атындағы саябаққа табан тіреп, саялы демалыс орнын аралады. А сегодня мне больше всего впечатлило это вот красота. Бүгін мені еліміздің тұңғыш президенті атындағы саябақтың әсем табиғаты таңырқатты. Барлығы өте керемет, әдемі. Алматылықтар да осы жерде демалғанды ұнатады. Түрксіб ауданы әкімдігінің қызметкерлері қарттар қазынамыз, сондықтан оларға құрмет көрсету парыз дейді. Өткізілген саяхат қарттарға көңіл бөлу аясында жасалды. Атапаларымыздың далаға шығуға кейде жағдайлар болмай жатады. Ал бүгін олар қаламызды аралап көруге тамаша мүмкіндік алды. Әкімшіліктің қарттарға деген құрметі әрқашанда ерекше. Бұл қауым тобы бүгін метро бекетіне, еліміздің тұңғыш президентінің саябағына, сонымен қатар Көктөбеге келіп, қаламыздың әсем бейнесін тамашалай алды. Ілгеріде бұндай шаралардың ұйымдастырылуы әрқашанда қуантатыны сөзсіз дүние. Ануар Карбозов, Жәнібек Беймағанбетов, Алматы телеарнасы.